Армысыздар, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тажмұханова. Алдағы 2 жылда ресейлік инвестор Лисаковта кремний карбетін шығаратын зауыт ашуға ниетті. Ол отқа төзімді материалдар шығаруда. Айна өндірісінде, металлургияда және құрылыста қолданылады. Бұл жоба алдағы 6 жылда Қостанай облысында жүзеге асырылуы тиіс 40 жобаның қатарында. Облыс әкімдігінде жаңа 5 жылдық индустрияландыру жоспарлары талқыланды. Индустрияландырудың мемлекеттік бағдарламасы іске асырыла бастаған 2010 жылдан бастап Қостанай облысында құны 150 миллиард теңгенің 91 кәсіпорны іске қосылып 6000-нан астам жаңа жұмыс орны құрылды. Алайда шенеуніктер айтқандай барлық облыстар белсенді қатыса бермейді. Мәселен, Амангелді, Жангелді және Наурызым аудандарында инвестициялық жобалар мүлдем жоқ. Индустрияландырудың екінші 5 жылдығының қорытындысын жасай отырып, оны іске асыруға облыстың 20 аймағының тек 7-і ғана қатысқанына назар аударғым келеді. Ал бірінші 5 жылдықта 17 аймақтың кәсіпорындары қатысты. Бұл инвестициялық белсенділіктің төмендегенін көрсетеді. Әділетті түрде ең белсенді аудан қалаларды атап өткен жөн. Бұл Қостанай қаласы, Рудный және Қостанай ауданы дейді. Кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасы басшысының міндетін атқарушы Олжас Сапарбеков. Биыл индустрияландыру бағдарламасының екінші 5 жылдығы аяқталуға жақын және шенеуніктер әлсіз инвестициялық белсенділікті атап өтті. 2019 жылдың қаңтар-қазан айларында өңдеуші өнеркәсіптің негізгі капиталына салынған инвестициялар көлемі 9,9 миллиард теңге құрады. 2019 жылға түзетілген жоспар 37 миллиард. Алтынсарин, Амангелді, Жангелді, Қамысты, Қарабалық, Сарыкөл, Ұзынкөл аудандарының өңдеуші секторында инвестициялар жоқ. Бағыттар түсінікті. Құрметті әкімдер, бірінші 5 жылдық түсінікті. Саны көп, бірақ сапалы жобалар байқалмады. Екінші 5 жылдықта сапалы болғанымен саны төмендеді. Олар 50%-ға жұмыс істейді. Үшінші 5 жылдық басқа тәсілдер. Біз жаңа тәсілдерге назар аударуымыз керек. Кәсіпкерлермен түсінікті және белсенді жұмыс жүргізу қажет, дейді Архимед Мұхамбетов. Алдағы 6 жылда облыс 2,3 триллион теңге тұратын 40 жобаны жүзеге асырмақшы. Онда 5,5 мың жұмыс орны ашылады. Оның 15-і индустриалды аймақ аумағында жұмыс істей бастайды. Ресейлік Бобровский кварцит компаниясы Лисаковқа келеді. Кәсіпорын алдағы 2 жылда 8,9 миллиард теңгеге кремний карбиді өндірісін ұйымдастыруды жоспарлауда. Тағы ресейлік инвестор теміржол вагондарына арналған ірі құйма жобасын жүзеге асыруды қарастыруда. Оның құны 47 миллиард теңгені құрайды. Басшылар қоластында қызметкерлері пара алған үшін жұмыстарынан кетуге міндеттеледі. Ел президенті тиісті заңға қол қойды. Жаңа ереже облыстардың аудандардың әкімдеріне тіпті министрлер мен вице-министрлерге де қатысты. Мұндай бастама қазірдің өзінде Қазақстандағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің жаңа кезеңі деп аталады. Шынында да бұған дейін елде мұндай заң бұрын соңды болған емес. Қазақстанда сыбайлас жемқорлықпен жаңа тәсіл арқылы күреспек. Енді мемлекеттік қызметшілердің басшылары қол астындағы адамдарға жауап береді. Тиісті заңға ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қол қойды. Осыдан бастап саяси мемлекеттік қызметшілер, министрлер мен олардың орынбасарлары, әкімдер, әкімнің орынбасарлары, Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалалары, аудан әкімдерінің тікелей бағынышылары сыбайлас жемқорлық қылмыс жасаса қызметінен кетуге міндетті, дейді облыстық жемқорлыққа қарсы күрес департаменті басшысының бірінші орынбасары Данияр Смағұлов. Барлық аталған адамдар қатаң белгіленген уақытта отставкаға кетуі керек. Бұл күнтізбелік 10 күн. Олар бағынышты адамға қатысты айыптау үкімі заңды күшіне енген сәттен бастап қаралады, немесе қылмыстық іс аяқталған кезде. Мерзім қатаң түрде қарастырылып қана қоймайды. Сонымен қатар басшы өзіне жауапкершілік жүктейтін бағынышты адамдар тобы да қарастырылған. Облыс республикалық маңызы бар қала, елорда әкімдері, тікелей орынбасарлары, аппарат басшылары облыстық маңызы бар қаланың ішіндегі аудан әкімі үшін жауап береді. Облыс әкімінің орынбасарлары жергілікті бюджеттен қаржыландырылатын атқарушы органдардың қызметтердің басшыларына жауап береді, дейді Данияр Смағұлов. Егер олардың орынбасарлары, аппарат басшылары, ауылдар, қалалар мен ауылдық округтердің әкімдері пара алған болса, аудан әкімдері жауап береді. Жоғары эшелондарда жауапкершіліктен құтылмайды. Министрлер мен вице-министрлер де бірдей қағида бойынша отставкаға кету талап етілді. Мемлекеттік қызметшіні қызметке тағайындаған лауазымды тұлғаға орнынан түсу туралы өтініш беріледі. Жұмыстан кетуді қабылдау немесе қабылдамау бұл саяси қызметкерді, осы лауазымға тағайындаған адамның құзыреті, дейді Данияр Смағұлов. Бірақ Қазақстанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатындағы өзгерістер мұнымен аяқталмайды. Жауапкершіліктің тағы бір түрі енгізіледі. Рас, ол қазірдің өзінде А және Б мемлекеттік әкімшілік қызметшілерінің басшыларына қатысты. Бұл облыс әкімінің басшылары, комитеттер төрағалары және басқалар. Олар бағынышты қызметкерлерге тәртіптік түрде пара берген үшін жауап береді. Дәл осы жауапкершілік басқа себепке байланысты қолданылады. Қол астындағы қызметкерлер командасы парақорлықтың алдын алуы тиіс. Мұны жүзеге асыру жауапкершілігі басшыларға жүктеледі. Осы ережені елемеген үшін олар тәртіптік жазаға тартылады.
Мемлекеттік басқару академиясының Қостанай филиалында ерекше дәріс өтті. Она Нұрсұлтан қаласынан келген мемлекеттік қызметтің аңызына айналған тұлға Алихан Байменов жүргізді. Академия филиалының залында спикерлерді тыңдау үшін аймақтың басқармалардың 50 шақты жетекшісі жиналды. Биыл мемлекеттік басқару академиясы өзінің 25 жылдық мерейтойын атап өтеді. Бұл шараны есте қаларлық қана емес, пайдалы ету үшін академияның Қостанай филиалы ерекше қонақты қабылдады. Ол мемлекеттік қызметтің аңызына айналған тұлға Алихан Байменов. Бүгінде ол мемлекеттік қызмет саласындағы өңірлік хабтың басқарушы комитетінің төрағасы. Дәл осы орган мемлекеттік қызметшілерді дамытудың жаңа бағыттарын белгілейді. Мемлекет басшысының жолдауына орай аймақтық хабтың міндеті кәсіби мемлекеттік аппарат құру. Мемлекеттік қызмет саласындағы дүниежүзілік аймақтық тәжірибені нақты Қазақстанда, Қазақстан аймақтарында енгізу және бүгінгі кездесу біздің аймақтық көшбасшылардың кәсіби деңгейін көтеруге көмектеседі деп үміттенеміз, дейді мемлекеттік қызмет академиясы Қостанай филиалының директоры Ағерке Бекахметова. Алихан Байменов өзінің дәрісін тарихқа экскурсиядан бастады. Онда спикердің айтуынша, Қазақстандағы мемлекеттік қызметтің дамуына әсер еткен негізгі оқиғалар баяндалған. Осыдан 1500 жыл бұрын Қытай мемлекеттік қызметке іріктеу әдістерін қолданған. Оны біз 1999 жылы қолдана бастадық. Мен тестілер мен емтихандар туралы айтып отырмын, дейді мемлекеттік қызмет саласындағы өңірлік хабтың басқарушы комитетінің төрағасы Алихан Байменов. Бірақ соңғы 25 жылдың ішінде мемлекеттік басқару саласында болған серпіліс көптеген адамдарға үлгі болды. Бүгінгі таңда аймақтық хабта академияның өзі де жаңа білім мен тәжірибенің өзегі болып табылады. Оның түлектері бүгінде танымал мемлекеттік қызметшілер. Мен өзім оқуға 2015 жылы қабылдандым. Әрине, ол кезде ойым басқаша болды. Бірақ академияны бітіргеннен кейін мен осындай дәрістерден алған әсерім 360 градусқа өзгерді. Мен тіпті жастарға академияға түсуге, дәрістер оқуға және сол жерде дамуға кеңес берер едім, дейді облыстық қазынашылық департаментінің басшысы Ерлан Ошақбаев. Бірақ қол жеткізілген жетістікте оқуды тастауға себеп емес. Дәріс барысында тыңдаушылардың әрқайсысы өздері үшін жаңа нәрсе біліп, бұрыннан бар білімдерін қорытындылай алды. Мұның бәрін мемлекеттік қызметшілер өз жұмысында іске асырады. Біз әрқашан азаматтық қоғамның дамуына серпін беру туралы ойлануымыз керек. Сонда ол құқықтық білім алады және сонымен бірге кәсіпкерлік бастаманы шектемейді, дейді Алихан Байменов. Дәріс тыңдаушылары академияның Қостанай филиалы қызықты спикерлерден пайдалы білім алу үшін тамаша алаңға айналған, атап өтті. Қостанай облысының әкімдіктері мен басқармалары кәсіпкерлердің құқықтарын негізсіз бұзады және оларға мемлекеттік сатып алулар кезінде орындалған жұмыстар үшін ақша төлемейді. Бұл пікірді Қостанай облысының кәсіпкерлер палатасының сарапшылары айтты. Бұған соттардағы мемлекеттік сатып алу туралы шарттардың 38% бизнес пайдасына қабылданған маңызды дәлел бола алады. Мемлекеттік сатып алулар туралы кәсіпкерлердің шағымдары ең көп кездесетін сұрақ болып табылады және Қостанай облысы кәсіпкерлер палатасына келіп түскен өтініштердің жалпы санының 15% құрайды. Кәсіпкерлердің құқығын қорғау жөніндегі кеңесте олар Қамысты ауданында шатырларды жөндеуге мемлекеттік сатып алу туралы келісімшарт жасасқан серіктестіктің мысалын келтірді. Әкімдіктің өкілі жөндеу жұмыстарына қатысып нұсқаулықтар берген, түзетулер енгізген, техникалық қадағалау функцияларын атқарды. Ал жұмыс аяқталған кезде тапсырыс беруші ақша төлеуден бас тартып, барлығын қайта жасауды талап еткен. Мемлекеттік сатып алу туралы шарттар бойынша 206 сот ісі қаралды. Кәсіпкерліктің пайдасына 78 сот шешімі шығарылды. Бұл даулардың жалпы санының 38% құрайды. Бұл жағдайлардың жартысына жуығы әкімдіктер мен мемлекеттік органдардың тапсырыс берушілері заңды емес екенін және іс жүргізу субъектілерінің құқықтарын бұзатындығын, жұмыс қызмет тауарларға ақы төлеу мерзімдерін сот тәртібімен кешіктіретінін көрсетеді. Сонымен қатар еңбек даулары, сот дауларында ресурстар негізсіз жұмсалады, шығындарды бизнес және мемлекеттік органдар көтереді. Сондай ақ сот жүйесіне үлкен ауыртпалық түсіреді, дейді кәсіпкерлік палатасының сарапшысы Наурызбай Бегіжанов. Тағы бір мысал, осы жазда кәсіпкер Мәулік Бұтабаев және оның кәсіпорны Қостанайдың орталық саябағына кіретін жерді жаңартты. Алайда 4 айдан бері оның айтуынша шамамен 80 миллион теңгені құрайтын ақшаны алмаған. Олар бізге істі тоқтату туралы хабарлама жіберген кезде біз 19 миллионға тауар сатып алдық. Біз өзімізде бас тартар едік, бірақ егер бізге бұл ақшаны төлейтін болса, біз бас тартамыз. Қаланың орынбасары полиция қызметкерлерімен бірге жұмысты тоқтатуды сұрап келді. Олар мұның коммерциялық қауіп-қатер екенін айтты. Бірақ біз бұл ақшаны өзімізге іліп қоятын үлкен кәсіпорын емеспіз ғой, дейді кәсіпкер Мәлік Бұтабаев. Бүгінгі таңда мәселе сотта шешілуде. Қыркүйек айының ортасында мамандандырылған ауданаралық экономикалық сот кәсіпорынның пайдасына шешім шығарды. Жауап ретінде келіспей Қостанай қаласы әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі апелляция берді. Алайда кеңеске қатысқан әкімдіктің өкілдері бұл мәселе бойынша өз пікірлерін білдірмеді.
Қазір жарнамаға кезек береміз, сосын хабарымыз ары қарай да жалғасатын болады.